мұғалімдері. Міне бүгінгі авторлық жұмыстардың маңыздылығы бойынша осы онлайн семинарға қош келдіңіздер деп айтып отырмын. Бұл онлайн семинардың маңыздылығы неде? Бұл біздің пән мұғалімдерінің өздерінің шығармашылық жұмыстарын көпшілікке тарату, яғни өз тәжірибесімен бөлісу. Осы ретте бізде қазір өздеріңізбен бірге 178-ші мамандандырылған лицейдің тәжірибелі ұстаздары, педагог зерттеушілері қатысып отыр. Қазіргі талап бойынша, аттестация ережесі бойынша барлық мұғалімдерден, зерттеушілерден де, шеберлерден де авторлық жұмыстармен және сұралып отыр, және оның трансляциясы. Бүгінгі семинар осы мақсатта іске асырылып отыр. Сондықтан бүгін сіздер біздің тәжірибелі ұстаздарымыз Әуелбекова Альнура Мейірхановнаның, Нусупалиева Дариға Қамысбековнаның және Досқожаева Нұргүл Ешебековнаның жұмысымен танысасыздар. Іске сәт әріптестер, сіздерге сенім артамыз, еңбектеріңіз жарқырай берсін. Бағдарлама, осы бағдарламамен жұмыс істеу үшін біз былтыр 10-шы сыныппен lesson study арқылы жұмыс жасадық. Және биыл міне 7-ші сынып, бұл бағдарлама негізі 7-ші сыныпқа арналған бағдарлама міне. Биыл 7-ші сынып бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Менің айтпағым, және осы жұмыс, бұл бағдарлама өзінің авторлық әдістемелік бөлімдерінде түрлі жаңа технологиялар қолданылуда, және осы бағдарлама арқылы біз өзіміздің жұмысымызды жандандырып жатырмыз. Мына жерде мынау көрінбей жатыр, бірақ та мен сіздермен өзімнің осы авторлық бағдарламамды бөлісуге дайынмын. Және бұл бағдарлама осы қыркүйек айында, қазан айында мақұлданды, және өзі жүзеге асырылып жатыр. Бағдарламаның негізгі бағалау критериялары 50 балдан тұрады. Бұл жаңағы айтқанымдай 2 жүйеде бағдарлама және оқушы дәптері бірге қамтылған. Егер мына жерде жібере алсам, мен сіздерге өзімнің бағдарламамды тағы да жіберемін. Міне, енді ашылып жатыр. 7-ші сынып оқушыларына арналған міне. Бағдарлама негізі аптасына 1 рет 34 сағатты қамтиды. Енді бүгінгі біздің жұмысымыз негізі ең соңғысы мен болатын мына жерде. Негізгі ұсыным бойынша мен осы барлық әріптестеріміз секілді өзіміздің жұмыстармен бөлісуге дайынмын. Қандай да бір пікірлеріңіз болса бөлісіп отырсаңыздар, және мына жерге қосылып өздеріңіздің ойларыңызды білдіремін.